Әйел ерге ұсынып адаласын, ер әйелді бағым деп бағаласын. Отбасы мықты болса, отан мықты, аралап жүрген сөз ғой ел арасын. Әр ошақтың түтіні түзу шықса, бақытты байтақ отан бар алашым. Шалқар радиосының эфирінде өнегелі отбасы хабары. Ұлықтайтын ұлттық радио желігіне жаңадан қосылған тыңдарман болса қайырлы кеш дейміз. Эфирде өнегелі отбасы хабары. Бағдарлама барысында дыбыстық қадағалап сізбен бізді байланыстырып, әуезден әндермен әрлейтін әріптесім Балмуат Қанқызы, ал микрофон алдында Ботақан Айғызы. Абай дүниетанымындағы жігіт образы, дәлірек айтсақ, жалпы жігіттің сұлтаны, жігіттің идеалы. Бүгінгі бағдарламамыздың бас тақырыбы осындай. Ардақтағы ағайын, егер де бағдарлама барысында ой туындап жатса, немесе қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, біздің 55-33-66 байланыс нөміріне хабарласуларыңызға болады. Студиямыздың бүгінгі қонағы филология ғылымдарының кандидаты, абайтанушы ғалым Омар Жәлел мырза. Студиямызға қош келдіңіз, аға. Қош көрдік. Енді бүгінгі тақырыпқа байланысты ең алғашқы сұрағымыз бірден осы Абай дүниетанымындағы жігіттің қасиеттері қандай? Көбіне қандай жігіттерді идеал санап дәріптейді? Қандай қасиеттерін? Енді ол өте актуалды мәселе дәл бүгінгі уақытта, өйткені жалпы ер азамат елдің қорғаны деп жатамыз ғой. Жалпы мынау осы бұлақтың басынан күндіру керек дейді ғой. Үлкен теңіздер, мұхиттар сондай бір қайнап аққан бұлақтан басталатын дейтін сияқты, сол бүкіл осы дүниетаным, ұлттық дүниетаным жатады екен бүкілінің басында. Осы жігіт қандай болу керек деген кезде. Сонда негізінен осы Абайға дейінде қаншама уақыттар болды. Осы ұланғайыр жерімізді аттың үстінде, ақбілектің күшімен, ақнайзаның күшімен дейміз ғой, қорғады дейміз ғой. Бірақ соның бүкілінің әр жағында, біз енді бер жағын ғана айтамыз ғой, әр жағында бір кемел рух, сондай өте ақылды бабаларымыздың тірлігін көреміз. Ал енді әрине ол өзінен өзі қалыптаспайды, оған бір белгілі бір дүниетаным керек қой. Сонда негізінен сол дүниетаным бұзылғаннан кейін ол жаңағы ер азаматтардың да тәрбиесіне нұқсан келеді екен. Сонда бұл дүниетаным қандай деген кезде, әр жыныстың өзінің мұраты бар. Өйткені Құранда да айтады, Алла тағала, біз сендерді еркек әйел қылып жараттық, енді әр жынысқа өзінің несібесін бердік, өзіне лайықты, өзінің міндеттерін бердік, енді бір-біріңе таласпаңдар дейді. Сонда бұл жігіттің өзінің мұраты бар екен. Енді қыздың мұраты туралы айттық, қыздың мұраты кету екендігін айттық, оны шегелеп айттық, Сырым Датұлының ғибратты сөздерімен. Ал енді жігіттің мұраты не деген сұраққа келетін болсақ, жігіттің мұраты қазақ өзі кесіп айтады, ер дейді, ел үшін туады, ел үшін өледі дейді. Міне осындай биік дүниетаным болған кезде ғана ер жігіттің қауырт дамып, руханияты өте биік болады екен. Ал бұндай дүниетаным болмаған жағдайда біздің азаматтарымыз сол межеге жете алмай, өзінің мұратына жете алмай, ұсақталып кетеді екен. Содан Абайдың кезінде Абай сондай бір кезеңде өмір сүрді, ұлттық дүниетанымға нұқсан келе бастаған кезде. Неге? Өйткені қазақтың тұтас ұлттық дүниетанымына нұқсан келді, қазақ өзінің хандығынан айырылды, қазақ өзінің ойлау жүйесінен айырыла бастады, қазақ өзінің дәстүрлі билік жүйесінен айырыла бастады. Және осы кезде неше түрлі типтер пайда бола бастады. Ер азаматтар кәдімгі бұзыла бастады. Міне сол кезде Абай кәдімгідей белсеніп, қолына жаңағы қаруын алып, қаламын алып, рухани майданға кіреді. Аяусыз сынайды. Неге? Өйткені Абай біліп отыр.
қазақтың жігіті қандай болу керек, қазір қазақтың жігіті қандай болып бара жатыр. Міне сондықтан абайдың негізгі сол кездегі қазақта бұрын болмаған характерлер пайда болады. Мысалы, пысық деген ат шықты дейді. Мысалы, пысық жігіттер пайда бола бастады, пысықайлар пайда бола бастады. Содан кейін жұмыс істемей ел қыдырып ас ішетін жігіттер пайда бола бастады. Масыл жігіттер пайда бола бастады. Ел мен елді атыстырып, шабыстырып, ортасынан пайда көретін жігіттер пайда бола бастады. Өзінен басқа ешкімді тыңдамайтын жігіттер пайда бола бастады. Соның бүкіл образдар Абайдың дүниетанымында, Абайдың поэзиясында керемет көрініс берген. Сондан Абай жігіт қандай болу керек дегенде, Абай ақылды болу керек дейді. Негізі Абайдың жігітке қоятын басты критерий ол ақылдылық. Ал әйел адамға Абайдың әйел адам қоятын критерийі, ең үлкен жоғарғы планкасы ол мінезді болу керек дейді. Міне енді Абайдың ақылды жігіті қандай дегенде, Абай айтады: ақылды қара ақылды 40-қа бөлмек дейді. Әр нәрсеге өзіндей баға бермек. Таразы да қазы да өз бойында дейді. Наданның сүйенгені көппен дүрмек. Сонда Абайға дейін қара ақылды 40-қа бөлу деген ұғым болды. Қара ақылды қақ жарған деген ұғым болды. Бұл мына адамның интеллектісінің қызметтері бұл. Адамның ақылы ойы әбден дамыған кезде ол парасатқа жетеді екен. Фарисатун дейді араб тілінде. Бұл мынау адамның ақылының, бастағы ақылының жүректегі ақылмен байланысқа түскен кезде, адамның жүрегіндегі ақыл патша болған кезде, ол адамның ақылы парасатқа жетеді екен. Сол парасат араб тілінен аударғанда солай аударылады, орыс сөзіне қарағанда өте нәзік, тонкий проникающий ум дейді. Яғни оның кірмейтін, оның жаңағы бөлмейтін, оның жіктемейтін, жиліктемейтін жер жоқ дейді. Өте сондай нәзікті, сондай өткір ой ақылға айналады екен. Міне Абайдың заманында міне сол ақылды адам дегенді Абай ұсынып отыр бізге. Ақылды дейді. Ол қандай дегенде, ол енді бұрын егер тағы айтылып айтамыз, қара ақылды тек қана қақ жаратын болсақ, әділдікті айтамыз, мысалы ақ пен қараны ажыратушы. Мысалы Құранда да Фурқан деген сүре бар, мысалы ол ақ пен қараны ажыратушы болса, енді заман күрделеніп кетті дейді Абай айтады. Қазір енді қара ақылды дейді, қаққа жарудың өзі аз болып қалды. Енді қара ақылды 40-қа бөлетін адамдар керек дейді. Ұзыннан. Сондай заман келді дейді. Міне Абайдың негізгі ұсынып отырған идеалы ол ақылды адам. Жігіт сондай болу керек дейді. Сонда Абай бұл тұлғаларды ұсынып отыр. Тұлға. Абайдың өлеңінде көп жерінде бар оны. Абай кейде оны единица деп атайды. Единица болмаса не болады өңкейін ел деп. Ол яғни елді басқаратын. Абай оны ақылды деп айтады. Абай оны ер деп айтады. Әртүрлі терминдермен айтады, бірақ түбінде осы мына тобырға қарама-қарсы қойып отыр. Абай жалпы мынау Абайдың кезінде жалпы мынау тобыр пайда бола бастайды. Сіз өзіңіз ойлаңыз, халық бұрын ел болғанда, ел дегеніміз кәдімгі сапалы, әркім өзінше ойлай алатын, әркім жаңағы Абай айтқандай өзі би, өзі қазы, өзі ойлап, өзі шешетін, таразыда, қазыда өз бойында адамдардан тұрған біздің ұлтымыз өте сапалы болған. Бірақ отаршылдықтың кесірінен, ол отаршылдықтың нәтижесінен енді тобыр пайда болып бастады. Яғни ештеңені ойламайтын, өзі ойламайтын, яғни оларға біреу шайнап беруді қажет ететін, оларды басқаруды қажет ететін, оларға ақыл айтуды қажет ететін, оларды жетектеуге мұқтаж адамдардың тобы пайда болып бастады. Бұл 19 ғасырдың шындығы. Сізіңіз аузыңызда Омар аға бізге хабарласқан тыңдарман бар екен, әуе толқынына қосайық. Сәлеметсіз бе? Ассалаумағалейкум, саламатсыздар ма? Уағалейкум. Тыңдап отырмыз. Қай өңірден хабарластыңыз, есіміңіз? Есімім Дәурен, Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Тамаша. Қандай сауал жолдайсыз? Бүгінгі сұрақ жаңағы ер жігіттер туралы болып жатыр ғой. Менің сұрағым мынандай. Бірінші айтайын деген, ер жігіттің тәрбиесі, өсу өнуінде ең маңызды рөлді ойнайтын ол менің ойымша әкесі да. Осы ретте менің бір жағынан жекелей сұрақ болуы мүмкін, Омар Жази мырза. Өзім әскери қызметте жұмыс істегендіктен алғаш тұңғыш ұлыммен өзі әлі кішкентай, бірақ
тәрбиесіне, үйретуіне уақыт азырақ бөлінеді да, енді қызмет бабына байланысты. Осындай жағдай ол қазіргі енді қазақтарда көп қой, балалармен аз кездеседі. Осындай жағдайда әкенің рөлі қандай болу керек қазіргі заманда? Шыны керек, аз кездесеміз, кейде болады, 2-3 күн деп көре алмаймыз, келсең ұйықтап қалады. Яғни әкенің рөлі қандай болу керек осындай уақытта? Ұлдың өсіп жетілуі үшін, сіздің ойыңызша? Рахмет, өте жақсы сұрақ. Негізінен қазақ өзі кесіп айтқан ғой, әкеге қарап ұл өседі дейді. Мысалы, сіз қам жемеңіз, сіз енді мал тауып жүрсіз, сіз сыртта жүрсіз, ер адам түздің көркі дейді. Бұл жерде ең басты мәселе сізді оның қасында күнде болып оған түк бермеуіңіз мүмкін. Бірақ сіз сыртта жүріп, кәдімгі өз-өзіңізді жетілдіріп, өз-өзіңізге ер азамат ретінде өзіңізді лайықты ұстасаңыз, сіздің тіпті сол 2-3 күнде бір көргеніңіздің өзі балаңызға үлкен тәрбие болады, үлкен тағылым болады. Ең басты сіз мен баламды қалай тәрбиелеймін деп қам жемеңіз, сіз өзіңізді тәрбиелеңіз. Сіз өзіңіз лайықты болсаңыз, ол бала сізді тіпті арақашықтықта да ала береді сізден тәрбиені. Бізге хабарласқан кезекті тыңдарман бар екен, әуе толқынына қосайық. Сәлеметсіз ба? Радио қабылдағышын дауысын басыңыз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметті, мен Хамит Ақсақал, Астанадан. Хамит аға, қандай сауалыңыз бар? Омар Жәлел. Менің сауалым, біз мұсылман, дәретпен мұсылманбыз. Дәретпен мұсылманбыз. Біз сыртымызды тазатып алайық. Сонда екі ортадан шайтан жүрмейді, тату тәтті өмір сүреміз. Сондықтан әр адам бір-біріне адал болу керек. Адал болу үшін құсыл құйынып жүру керек. Құсыл құйынып жүрген ерлі байдың ортасынан шайтан жүрілмейді. Тату тәтті өмір сүреді. Адал бала дүниеге келеді. Әке шешесін сыйлап өсетін бала дүниеге келеді. Сондықтан Құран тірі адамға түскен, Құран тірі адамның қорғаны, біз Құранды қазір жаназаға ғана керек қыламыз. Бұлай беті қолын жуып жатырсың балаға. Маған үйреткен 5 жасымда. Бұл дәретің, бой дәретің. Осыны ашхаду алланы 3 рет айтып бекітіп жүр деп сөйтеді. Сонда періштең өзіңді қорғап жүреді деп сөйтеді. 7 жасында қола дұғасын үйретті, ықылас сүресін. Сен сонда шошымайсың, бастырылмайсың деді. Ал енді тұрмысқа шыққанда жолдастарым шақырып, Ғұсылды мойындатты. Ғұсылдың жақсылығын айтты. Осыны мойындап жүрсең, аварияға да кездеспейсің, түгел жақсы болады деп, мен 50 жыл шопыр болдым. Таксиде істедім 12 жыл. Сондықтан Аллаға шүкіршілік, Алланың қорғанында жүріп жатырмыз. Сондықтан айтатыным, әр адамға таза болыңдар. Құста, аңда өзінің жолдасына таза, басқа жоламайды. Бізде, мінекей, детдом толып жатыр, баладарды беріп жатырмыз. Үйдің сүйдің деп қосыласың, 1 жылдан кейін, 5 жылдан кейін айырыласың. Ол дұрыс емес. Сондықтан Құран тірі адамға түскен, Құран тірі адамның қорғаны, сондықтан Құранға жүгінейік, Алла деп өмір сүрейік. Рахмет, Хамит аға, мыңда бір алғысымызды білдіреміз ой қосқаныңызға. Және келесі тыңдарманды қоссақ. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Қайырлы кеш. Астана қаласынан Қарлығаш. Мен Омар мырзаға айтар едім, мынау экранда осы кісіге осындай мүмкіншілік берген Шалқар радиосына рахмет айта отырып, көбірек сөзді Омар мырзаға берсеңіздер, артық әңгімеден гөрі жастар Омар мырзаның ғибратты сөздерін тыңдаса дер едім. Өйткені осы заманның жастарға бағыт бағдар беретін ер азамат қандай болу керек деген сұраққа нақты жауап бере алатын бірден бір адам болса, ол Омар Жәлел мырза деп ойлаймын. Сондықтан жаңағыдай артық әңгімелерден көрі Омар мырзаны көбірек сөйлетіп, соны тыңдатсаңыздар деген өтінішім бар.
көп рахмет, сіздерге сәттілік тілеймін. Омар мырзаға Алла разы болсын. Рахмет. Сізге де рахмет, хабарласқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Омар аға ары қарай жалғастырсақ. Абай дүниетанымындағы жігіттің қасиеттері туралы айтып жатқанбыз. Бірінші қасиеті ақылдылық. Енді мынау қазіргі кезде осы біріншіден біздің балалардың, жігіттердің білім алуында қапы жоқ. 11 сынып бітіреді, одан университетті бітіреді, магистратура бітіріп отыр. Бірақ онымен өлшенбей жатыр жігіттің сапасы. Немен өлшенеді? Сонда ол жігіттің сапасы немен өлшенеді дегенде, көркем мінезбен өлшенеді екен. Біз сол көркем мінезді бере алмай жатырмыз жастарымызға. Өйткені біздің ата-аналарымыздың жалпы мынау тәрбие бағдарында осы бала қандай болса екен, бала қандай болып өссе екен, баланың негізгі мұраты не деген бір ұғым аздау ма деп ойлаймын. Өйткені шынымен отаршылықтың мынау гүрзісі біздің басымыздан ұрғаны сондай, біз бұрынғы қазақтың жігітке қоятын талаптарын ұмытып қалдық. Қазақ бұрын жігітке айтатын, ұл болсаң шоқ бол дейтін, шоқ болмасаң жоқ бол деп айтатын. Яғни шоқ бол дегеніміз ол рухың күшті болсын деген сөз. Ал шын мәніндегі рухы күшті адам ғана қазақша айтқанда мал табады. Жалпы мынау мен өзім ойлаймын, мынау біз қазіргі кезде сол отаршылдықтан кейін біз әбден жаңағы халықтың 3/2-сінен айырылғаннан кейін, 3/2-сінен айырылғаннан кейін, тізерлегеннен кейін, неше түрлі аштықтардан кейін қазақ әйтеуір аман болса екен, тірі жүрсе екен, көз алдында қарайып жүрсе екен деген бір неге түсіп қалдық бейшаралық халыққа. Соның зардаптары мынау. Ер адамға деген талап азайып кетті. Шын мәнінде Құранда айтады, біз еркектерді әйелдерден жоғарғы жараттық дейді. Сондықтан олар әйелдермен, нандарымен бөлісуге міндетті дейді. Сонда негізінен еркек немен өлшенеді деген кезде, ол ақын болсын, ол жазушы болсын, ол композитор болсын, суретші болсын. Мен сізге айтар едім, ол мал табумен өлшенеді. Еркек негізі мал табу керек. Мысалы, мынау көршілес отырған өзбек жұрты кішкентайынан балаларын қолына бір тиын беріп мал табуға үйретеді. Оның бәлкім университеттік білімі жоқ шығар, бәлкім магистратура бітірмеген шығар, бірақ отбасын асырайды. Отбасына қорған, ешқашан отбасын тастап кетпейді. Біздің мысалы жігіттеріміз керемет білімді, бірақ әйел адамға қорған бола алмай отыр ғой. Яғни ол өзінің еркектік қасиетті міндетін түсіне алмай отыр ғой. Ол Алланың алдындағы аманатын түсіне алмай отыр ғой. Ертең осы жаңа шырқыратып тастап кеткен әйелі мен баласы үшін ертең сұралатын түсінбей отыр ғой. Сондықтан Әлихан Бөкейхановтың сөзіне мен толық қосыламын. Ол жұрт ойлайды, бүкіл мұрат білімнен шығады деп. Жоқ, білімнен шықпайды дейді. Неге? Өйткені Әзәзіл жұмақтан білімсіздігінен қуылған жоқ дейді. Бүкіл мұрат көркем мінезден шығады дейді. Елді сүю, жақсы әке болу, жақсы азамат болу, халыққа пайдалы болу, жақсы жар болу, бұның бәрі мінезден дейді. Сондан біз қазіргі кезде сол көркем мінезді жігіттерді біз тәрбиелеуіміз керек. Сондан бұның бүкіл негіздері бізде бар ғой. Жаңағы Машқұр Жүсіп атамыз айтады ғой, Құдайға жағайын десең бірінші отбасыңа жақ дейді. Ал отбасыңа жағу үшін не істеу керек? Отбасына жағу үшін сен отбасыңа азығы келуің керек. Сонда Алла Тағаладан біз мал сұраймыз. Абай айтады, мал сұрайсыңдар, Алладан берді алмайсыңдар дейді. Алла Тағала бізге малды беріп тұр екен ғой. Мысалы, мен неге мал туралы айтып отырмын? Өйткені біз мына жасанды идеологияның жетегінде көп жүрдік. Бәріміз кедей болайық, бірақ тең болайық деген. Бұл табиғатқа қарсы, бұл Алланың әміріне қарсы кедейлік деген. Неге? Өйткені кедейліктен хайуандық шығады. Абай айтады ғой, жоқшылық кейде адамды хайуандандырып жібереді дейді. Қазіргі біздегі осы болып жатқан көп кеселдер осы біздің халықтың кедейлігінен. Интеллигенцияның жаңағы сатылып кетіп жатқандығы, өз пікірінде тұрақтай алмайтындығы, ол да кедейлігінен. Материалдық тұрғыда. Әлбетте, өйткені қазақ айтқан ғой, ол қазақ данышпан баяда білген, қанша шешен болса да дауға салма малсызды деген. Неге? Сатылып кетеді. Өйткені тамақ бар ғой. Өйткені Майқыбай айтқан ғой, тамағыңнан жақын жоқ деген. Сонда біздің қазіргі кездегі ұлттық буржуазияның қалыптаспай жатқандығы, ұлттық буржуазияның ел қамын айтқан жақсыларға қорған бола алмай отырғаны, олардың жаңағы артынан деме болмай отырғаны, осының барлығының жаңағы біз бүкіл тараптан ұтылып отырмыз. Неге? Өйткені біздің елдің қамын айтатын, сөйлейтін жігіттердің малы жоқ.
міне сондықтан енді біз қазіргі кездегі адам болу деген ұғымды әртүрлі иллюзиялық жалған түсініктерден арылатын уақыт келді. Абай 8 аяғында ашық айтып отыр, адам бол, мал тап дейді. Сонда Абайдың түсінігінде адам болу ол мал табумен тікелей байланысты. Ал біз қазіргі кезде біз кім айтады мысалы? Қай атаны айтады мысалы? Қай атана бесігінен тәрбиелейді ер азаматты мал табуға? Бұны қазіргі кезде батыс қайта олар бізден озып кетті. Неге? Өйткені олар мектепте жаңағы экономиканың негіздері, бизнестің негіздері деген сабақ оқытады. Батыс өркениеті біз. Оның бала құттайынан өзі жаңағы мал табып, отбасының тіреуі, отбасының қорғаны болуға үйренеді. Ол мұсылмандық қой. Құранда айтып отыр, біз еркектерді сол үшін биік қылдық дейді. Міне сондықтан қазір біз бос, мынау десем жарылып кететін жаңағы бос түсініктерден қоюымыз керек. Бет алды адам бол деп тәрбиелейміз, біз өзіміз білмейміз, ол қалай адам болады? Тетіктерін білмейміз. Міне сондықтан енді Абайға келейік. Абай айтады, ашық айтып отыр, Құдайдан мал тілейсіңдер дейді. Адам болу үшін мал тілейміз, рас. Өйткені мал адамның адамшылығының өлшемі. Өйткені Абай айтады ғой, мысалы сен егер мал таппай жүріп алсаң, мысалы Абайдың кезінде сондай қазақтар болған екен, мал таппай ел қыдырып ас ішеді. Сонда Абай айтады ғой, өз үйіңнен, қараңыздар, өз үйіңнен тойырға қолың қысқа, тамақ берер ауылды іздеп жүрсің босқа, бір аяқ қымызбен бір жілік берген дереу сені жұмсайды бір жұмысқа дейді. Бұл адамның құлдануы, адамның тәуелді болуы, өзінің тамағына тәуелді болуы. Міне сондықтан шәкәрім ашық айтып отыр, малды не үшін жинау керек деген кезде, малды дейді, жаның үшін жина дейді. Яғни не? Арыңды жоғалтпау үшін, біреуге көз сүзбеу үшін, біреуден тіленбеу үшін, ар ұятыңды жоғалтпау үшін мал жина дейді. Сондықтан қазақ данышпан мал жан аман ба деп сәлемдеседі. Бірінші малды алға шығарып отыр ғой. Неге? Өйткені біліп отыр, мал жоқ болса адамның жаны да жай таппайды. Адамның жаны да арынан айырыла бастайды екен. Адам ұятынан айырыла бастайды. Міне сондықтан осы қазіргі уақыт келді. Экономикалық негізгі біз балаға неше түрлі қажетсіз білімдерді береміз да, оның өміріне қажеті жоқ білімдерді береміз мысалы. Шын мәніндегі ол өмірге ең керек нәрсе, мынау өмірдің темірдей бұлжымас заңдылығы, ол материалдық негіздер. Содан кейін барып қана осы бүкіл мәдениет, бүкіл жаңағы өркениет, руханият дамиды. Бірақ бұның екінші жағы бар екен. Мына жаңағы Давлатовтың кітабын берді маған, Ғани Бейсенбаев бауырым. Сонда айтады ғой, ол руханият пен материалдық нәрсе, ол медальдің екі жағы дейді. Екі жағы сияқты дейді. Адам руханият өскен сайын материалды жағы өсіп отырады, материалдық жағы өскен сайын руханият өсіп отырады дейді. Бұл біз көбінесе мына руханиятқа ғана көңіл бөліп қойдық та, материалдықты ұмытып кеттік. Сондан қазақтың жырауы, данышпаны Бұхар жырау айтады ғой, шүлдірілген қызыл тілден не пайда дейді. Алдыңа салып айдаған малын болмаса дейді. Бұхар жырау айтып отыр. Кешегі Абылай ханның кеңесшісі болған. Немесе Мәшһүр Жүсіп атамыз өзін мойындайды, әулие Мәшһүр. Мен дейді, мынау менің тапқаным дейді, шапанмен аттан аспады дейді. Байлық деген маған бір жаудай болды дейді. Өнер алды қызыл тіл деп босқа лағы шаба беріп біз ғой дейді. Сондықтан қазіргі кезде жаңа қайтып оралайық, сен кім болсаң ол бол. Ол айтып отырмын ғой, адам болғаннан кейін сенің бойында жаңа нәпсің болғаннан кейін сенің бойында мына материалдық бөлігің болғаннан кейін сен міндетті түрде сол денеңді қанағаттандыруың керексің. Сол қанағаттанғаннан кейін барып қана руханият басталады. Қазақтың мақалы соны меңзейді екен. Кәпір тоқ болса мұсылман тыныш деген сол екен. Біздің нәпсіміз кәпір, Құдайды танымайды. Бірақ сол кәпір нәпсінің ішінде біздің Құдайды танитын, Құдайға қызмет қылуға жаратылған біздің рухымыз жатыр. Бірақ сол рух өзінің керегін табу үшін, өзінің иманын жинау үшін сол кәпір нәпсінің біз азығын беріп қойымыз керек екен. Міне сондан жаңағы Абай айтып отыр, Құдайдан мал сұрайсыңдар дейді. Берді дейді, алмайсыңдар дейді. Ол қалай беріп отыр дегенде Абай айтады сонда. Құдай тағала дейді, сендерге
мал табу үшін 12 мүшелеріңді сауғып берді дейді. Сонда негіз біздің 12 мүшеміз басымызды анықтап алуымыз керек. Не үшін берілген дегенде біз айтамыз, жас бол, ойна, күл, оралың барында ойна, жаңағы қыдыр, жаңағы 12 мүшең сау болғанда дейміз де. Сөйтіп адамның бүкіл энергиясы босқа кетіп жатыр. Ал Абай айтып отыр, 12 мүшең не үшін берілген дейді. Ол саған мал табуға берілген саған қуат дейді, оны да сұрау болады дейді. Одан кейін дейді, енді дейді, Алла тағала саған сол мал табудың жолын үйрететін ғылым берді дейді. Қазіргі экономика, бизнес, бұсын барлығы сол мал табуды үйрететін ғылым ғой. Абай соны айтып отыр қазір. Одан кейін сол мал табуға берілетін ғылымды игеретін дейді, соны түсінетін саған ақыл берді дейді. А сен ақылыңды қайда жұмсап жүрдің дейді. Шында өте актуал. Біз ақылымызды қайда жұмсап жібердік? Біз ақылымызды осы мал табудың орнына біз ақылымызды Абайдың сөзімен айтсақ, адам аулауға, қулық сауға, біреу ажарын бұлдайды дейді, біреу туысқандығын бұлдайды дейді. Біреу жағымпазданады дейді, біреу астына көпшік қояды дейді. Тілемсектікке, әр түрлі жағымсыз қылықтарға жұмсап жіберіп, абыройынан айырылып қалдың дейді, Абай айтады. Мұны сондықтан қазіргі кезде сол Абай қандай адамды сынып отыр дегенде, Абай ол өзінің қара сөздерінде айтады ғой, бірінші Құдайға сыйын дейді. Біз Құдайға сыйынымыз керек. Екінші өзінің қайратыңа сыйын дейді. Еңбек етсең қара жерді құр тастамайды. Сонда Абай бізді бостандыққа шақырып отыр. Неге? Әркім сүйгеннің құлы дейді мысалы. Шынымен де ол, егер сен нәпсіңді жақсы көрсең, нәпсінің құлына айналып шыға келесің. Бір мысалы жаңағы құмар ойындардың құлы қазір. Біреу әйелдің құлы, біреу машинаның құлы мысалы. Сүйгеннің құлы да, сол құлдықтан құтылу үшін сенің рухың сол нәпсіңе әмірін жүргізіп, өзі осы азғына өмірде сен өзің рухани азығыңды алып кету керек. Енді екінші бір мәселе бар. Осы Абайдың айтып отырғанда, сонда ол Абай осы кеселді қылықтардан арылып, осының бәрін бұзып өтіп, тұлға қалай қалыптасады дегенде Абай айтады. Сенім мәселесін көтеріп отыр Абай. Әрине, бірінші Құдайға сенесің. Құдай тағала адамдардың, ол біреуін артық, біреуін кем, ол Құдай Аллағұл мырза емес дейді. Құдай тағала бізге бәрімізге ақыл берген. Сонда Абай айтып отыр. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Әуретеді ішіне қолық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап дейді. Абай өте қазір заманның ақылын айтып отырды. Қазір біздің сенетін екі-ақ нәрсеміз болу керек. Ол біздің еңбегіміз және ақылымыз. Осы еңбек пен ақыл бізді алып шығады екен. Яғни біздің адамшылық абыройымызды сақтап, отбасында, ағайын туғанның алдында, бүкіл қоғамның алдында еркектің абыройы тек қана осы өзінің еңбегі мен ақылына жүгінген кезде ғана пайда болады екен. Әйтпесе қазіргі кезде қаншама мысалы біздің отбасыларымызда неге еркектің қадірі жоқ? Өйткені еркек мал таппағаннан кейін әйелдің алдында ол қадірі болмайды. Сондықтан қазіргі кездегі негізінен біз ақырын осы нақты ер адамның жаңағы отбасындағы қадір болу үшін, ол кәдімгідей оның өзінің тарихи қалыптасқан өзінің ролін біз түсіндіріп беруіміз керек, және әркім соны өзі орындау керек. Ол үшін біз еркектерге рухани имани тәрбие беру керек, балаларға жастайынан. Осыны біз бойына сіңірсек, Құдайға шүкір, біздің қазақ өзі талантты ғой. Менің ойымша бәрі орнына келеді ғой деп ойлаймын. Ардақты ағайын, бүгінгі тақырып Абай дүниетанымдағы жігіт образы. Бүгінгі бағдарламамыздың бас тақырыбы осындай. Ал егер де осы тақырыпқа байланысты сауалдарыңыз туындап жатса, 55-33-66 байланыс нөміріне хабарласыңыздар дейміз. Бүгінгі студиямыздың қонағы филология ғылымының кандидаты, абайтанушы ғалым Омар Жәлел мырза. Бағдарламамызды ары қарай жалғастырсақ, жалпы көркем мінезді, ақылды баланы, ұлтжанды баланы тәрбиелеу үшін
қандай жолдарын ұсынар едіңіз ата-ана енді ретінде? мен сізге айтайын, ол бала деген нәрсе ол неде өспейді, ол пробиркада өспейді, ол ауада өспейді, вакуумда өспейді, ол отбасында өседі. Иә. Жалпы мына отбасы деген нәрсеге біз көңіл бөлмей жүрміз. Жалпы мына отбасындағы өзі Абай айтып отыр ғой, бала мінезді 3 адамнан алады дейді. Жақсы ата-анадан, жақсы құрбыдан, жақсы ұстаздан дейді. Қайсысын көбірек сүйсе, мінезі содан көбірек алады дейді. Әлбетте, сондықтан қазіргі кездегі ата-аналардың ең басты мақсаты баланың махаббатына ие болу. Және ол махаббатқа сен жасанды жолмен ие бола алмайсың. Қалай? Сен шынында лайықты болуың керек жақсы ата-ана болуға. Сондықтан әрбір ата-ана өзін тәрбиелеу керек. Сен жақсы әке болуың керек, жақсы ана болуың керек. Сен өз-өзің ие болсаң, өз аузыңа ие болсаң, өз ойыңа ие болсаң, бет алды шапылдап балаңа ұрса бермесең, өзіңді тәрбиелесең, бала ол таптаза, ол бала аппақ барақ сияқты, ол сені сүйеді. Сүйгеннен кейін ол ешқашанда сенен жырақ кетпейді. Сен оған идеалға айналасың. Жалпы мынау пір дейді ғой, пір деген ұстаз деген сөз 8 сатысы бар екен, соның ең төменгі сатысы ол балаға бірінші пір ата-анасы екен. Сондықтан әлбетте ол бала кімді жақсы көреді деген кезде отбасында әйелді жақсы көреді екен, анасын жақсы көреді. Сонда анаға өте көп нәрсе байланысты. Мұхтар Әуезов пен Жүсіпбек Аймауытовтың адамшылық негізі әйел деген мақаласында айтады ғой. Бала кімді жақсы көреді? Ол анасын жақсы көреді. Неге? Өйткені анасы оны 9 ай 10 күн көтереді. Баланың махаббаты анаға кеудесінен дейді, Сондан сол анасы өте білімді болса, анасы өте тәрбиелі, иманды болса, және үнемі өзінің еркегін баласының көзінше төмендетпей, оны табанының астына салмай, оны көтеріп отырса, оны өзінің тағына апарып отырғызса отағасының. Міне сонда ол баланың бойында да, қыздың бойында да нағыз әке қандай болу керек деген пайда болады да, түсінік пайда болады. Кейіннен ол оны қайталайды өмірде. Қазақ айтады ғой, ұяда не көрсе шұқанда соны ілесін дейді. Ондан кейбір біздің аналарымыз, кейбір біздің әпкелеріміз, замандастарымыз сол әйелдікке салынып, шапылдап ұрысып, баласының көзінше еркегін жерден алып жерге салып жатады мысалы. Содан кейін әлбетте ол балада еркек деген осындай болады екен ғой деп, ол ақырындап әйелдене бастайды. Бойынан еркектік қасиеті жоғала бастайды. Сондан жаңағы өте жақсы сұрақ, осы мәселелерге біз өте мұқият болуымыз керек. Бізге хабарласқан тыңдарман бар екен, Омар аға. Әуе толқынына қабылдайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз әуе толқынындасыз. Алло. Қайырлы кеш. Кеш жарық. Қай өңірден хабарластыңыз, есіміңіз кім болады? Мен Атырау өңірінен, Сағыз ауылынан Жайлау есім. Жайлау мырза. Қандай сауал жолдайсыз? Жайлау мырза менің досым. Бұл кісі мықты қолөнерші. Сауалыңыз бар ма, Омар аға? Бұл кісіні ылғи мен мысал қылып жүрем. Бұл кісі нағыз әке. Омар аға, ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Мен Омар аға, мен бір сізге сұрақ қояйын деп едім. Ылғи тыңдап жүрмін. Мына бала отбасында қалыптасады дедіңіз ғой. Иә. Ал бүгінгі бала отбасында қалыптасып жатқан жоқ. Мынау қоғам ақпарат заманында, интернет, музыкалық экспансия қазір өте қатты жүріп жатыр. Шетелдің музыкасын тыңдайды. Мына қазіргі соңғы кезде тіпті өзіміздің ішімізден шыққан 91 тобының қазаққа ешқандай түрі де кесін келбетті ұқсамайтын. Осылардың енді анау жақсы азамат қалыптасу туралы айтып отырмыз ғой. Азамат ол оның ұлттық қазақ азамат болып қалыптасу керек қой. Сол туралы мен айтқым келіп отыр. Ал осының 91 тобының мысалы қаншалықты кері әсері бар? Әлде оның кейбір үлкен көкелеріміз осы топты жақтап сөйлеп жатыр. Сіздің осыған көзқарасыңыз? Енді Жаке өте жақсы сұрақ қойып отырсыз. Енді мен рахмет хабарласқан. Мен өзім ойлап отырмын. Бұл енді бір ауылда бір тентек болмай ма дейді ғой қазақ баяғыда. Сол сияқты бұл енді жастар бұл елікпей тұрмайды. Нантиман, одан да болса. Бірақ бұл жерде Абай айтады ғой,
жағада тұрған жартасқа былш-былш толқын соққанмен бәрібір жартасты мызғыта алмайды дейді. Иә. Біз өзіміздің дүниетанымымызға мықты болуымыз керек. Әрбір ата-ана өзінің отбасында мықты болса, отбасында өзінің дәстүрлі мәдениетті насихаттаса, сондықтан ол 91-дар қайдан шығады ол? Ол сол біздің жаңағы отбасындағы жіберіп алған олқылықтарымыз. Біз жастарымызды ашық айдынға жаңағы неше түрлі ағымдағы желдерге ашық қоя бердік қой, желкенін түріп. Міне сондықтан егер сол біздің қазіргі кездегі мына дұрыс айтып отыр, біздің идеологиямыз, мысалы, идеологиямыздың өзі демократиясын, бірақ қазақ айтады ғой, өзің бекем бол, көшіңді ұрытпа дейді. Біз өзімізге бекем болуымыз керек. Сондан мына біздің қазақ радиосында Шалқарға Алла разы болсын, үнемі қазақтың мынау руханиятқа толы музыкасын насихаттайды. Қазақ радиосы, басқа да ұлттар. Осы біздің жалпы дұрыс айтып отыр, идеологиямыз осы біздің қазаққа қарай бұрылуымыз керек. Сонда шын мәндегі баланың жаңағы руханият дұрыс болады. Бірақ қазіргі кездегі біз көп ата-аналар интернет, телевидение деген нәрселерге қауқарсызбыз дейді. Мен ойымша оны реттеуге болады. Ата-ана қадағалау керек. Мысалы, балаға тапсырма беріп, қадағалап, сосын бала не көріп, не көрмеу керек, бәрін араласып отыру керек. Өйткені қазір сіз интернетті тия алмайсыз. Интернеттің ол пайдасы да бар, оның зияны да бар. Сондықтан пайдалы нәрсе көріп, жаңағы әскери жігітке риза болып отыр, ол өзінің шын мәніндегі баласының қасында бола алмайтын өкініп отыр да. А қазір қаншама ата-аналар бар, баласының қасында баласы интернетте отырғанда өзі диванда жатады. Бар, иә. Расында. Сонда сен балаңмен бірге көруің керек, мысалы. Балам, кеш мынаны қызықтайық, мынаны бірге көрейік. Сол нантюан болсын, сонымен бірге баласымен бірге соны талқылап, мына жер жақсы екен, мына жер жаман екен десе, яғни қазақ айтады ғой, 5-ке дейін патша бала, 5-тен 12-ге дейін құл, 15-тен асқаннан кейін дос дейді. Әрбір қазақ әкесі баласына дос болу керек. Яғни дос деген не? Ол баланың өсіп өскен баланың қайғысын, мұңын, проблемаларын бірге бөлісіп, сол өткілектерден бірге өткізуге әке көмектесу керек қой. Әке асқартау деп неге айтады? Соған сүйеніп өседі бала. Ал енді заманның ыңғайы, заманның ықпалынан біз құтыла алмаймыз. Ол үнемі соғатта отырады жел. Бірақ өзіміздің жаңағы қорғаныс иммунитетімізді күшейтуіміз керек. Иә. Бізге хабарласқан тағы бір тыңдарман бар екен, әуе толқынына қосайық. Саламатсыз ба? Алло. Тыңдап отырмыз, сіз әуе толқыныңыз. Есіміңіз? Менің есімім Мұрат болады, Астана қаласы. Қандай сауал жолдайсыз? Мына жерде жаңа кісінің біраз сөздерін тыңдап пікір бөліскім келген. Сұрақ қойғым келген негізі. Мына жаңа айтып отыр ғой, мына кісі балаға тәрбие анадан беріледі деп. Иә. Енді ол толықтай келісем, өйткені ана сол енді қазір қарап отырсақ, қазіргі заманда біздің аналарымыздың балаларға деген бұйрығын тәрбиесі өте бір аналардың кішкене рухани жағынан, білім жағынан кішкене төмен ба, кітап оқымайтындай несі да. Сорқақтау дейсіз, иә? Иә, кішкене несі. Сондықтан қазір бір осымен қалай күресуге болады? Мысалы, өзіміз көп жұмыстан өткенде мен жолда кетіп баратын бір кісімен әңгімелесіп болып қалдым. Апай екен, сол кісі айтыпты, бір қыз бар екен, бір ұл екі қыз бар екен да. Сол айтыпты, ұлым дейді да, көшеде жүріп, енді оқуға не істеп жатыр екен да, дайындап. Айтыпты, қыздарымды оқытам, ұлыма қолына екі күрек табылса болады, оған жұмыс болады, қай жерде деп сондай бір не айтып жүрмін. Ұлды баланың мысалы тәрбиесін төмен қойып жатыр. Анау қыздарына барын сатып, барын беруге дайын да, қыз ұлына не істемейді, сондай бір ой не істеп қалды да. Рахмет, Мұрат мырза. Бізге хабарласқан тағы бір тыңдарман тыңдайық, содан кейін жауап берейік. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыздар ма? Ассалаумағалейкум. Қайырлы кеш. Алло, саламатсыздар. Есіміңіз? Мынау Омар бауырымызға Қуаныш есімін Қостанай қаласынан хабарласып едім. Омар бауырға бір қоятын сұрақ бар еді. Қазір
тәрбие туралы жақсы өте бір жақсы бағдарлама айтып жатыр екенсіздер. Мен бірінші рет отырмын енді, шыны керек. Жаңа сұрақ қояйын дегенім, қазір баланы жастан дейді, әйелді бастан деген қазақтың бір жобалы бір сөздері бар ғой енді. Әр сөздің бір жаны бар да, негізі қояйын деген сұрағым, жаңа баланың кішкене кезінен мына балабақшаға қазір жаңағы бұрынғы Абай атамыз айтқандай, енді заман сәлде болса өзгеріп басқа бағытта жүріп баратырмыз. Заман емес негізі адамда, жалпы қоғамымыз басқа, Абай атамыз айтқандай толқыннан мүлдем басқа жаққа ағысымыз кетіп баратыр да. Балабақшаға апарып тастаймыз, таңнан кешке дейін көрмейміз деген сияқты. Соны тәрбиені жаңағы педагогы бар, психологы бар, сол сияқты бір маман тағайындаса бола ма? Жаңағы ел болып, мемлекет болып бір балабақшадан бастап жаңағы анаға көбіне ананың алып анадан туады дейді ғой, ата-ананы тәрбиелеуден жаңағы мынау сотовый телефонсыз жаңағы бір басқалай бір несіз кәдімгідей бір дәл сіздердің әңгімелеріңіздегі дейсіз бір тек ертегідей бір керемет сөздерді айтып жатсыздар. Рас шындығында бір Алла разы болсын. Мына Шалқар радиосында өте бір керемет, мына бауырымды тегі тайға таңба басқандай 90 ауыз сөз толықтай түйінімен тегі тамаша айтып жатсыздар. Соны бір тағы да бір ол енді тек тілмен айтып жеткізе алмай отырмын керемет сөздеріңізге. Жаңағыдай балабақшадан үлкейіп кеткенде лекция оқып жатады жаңағы үлкен оқу орындарында. Ол менше болса тым кеш деймін да, жаңағы мына именно дәл осы бір діни ағымда өзіміздің мынау қазақи мүфтият атынан бір балабақшадан бастап тәрбиелеуші қыз бала қандай болу керек, қырық жерден тиіп. Жалпы мен толық түсіндіре алмадым енді. Түсіндік сізді. Қуаныш, біз түсіндік, сұрағыңызды рахмет хабарласқаныңызға. Екі азаматтың сұрағына жауап беріп кетейік. Негізі бірінші сұраққа жауап беретін болсақ, шын мәніндегі Мұрат мырза өте дұрыс айтып отыр. Жалпы мынау қазақ қыз баласына бүкіл күш қуатын төгетіні ол өте мен ойымша ол дұрыс емес деп есептеймін. Неге өйткені шын мәніндегі мал табатын ол еркек тәрбиелеу керек. Еркекке салу керек инвестицияны. Қыз бала ол мәшһүр айтады, ол зәру білім ғана алу керек дейді. Зәру білім дегеніміз өзінің әйелдік табиғатына сай білім ғана алу керек дейді. Қыз бала музыкадан, әдебиеттен, тілден, әсіресе діни білім алып, сондай жұбайлық өнерге қарай бейімдеуіміз керек. Негізі біз қазір қазақ неге қызын оқытады? Өйткені қазақ сол ұлды, сол қызымды асырайды деп сенбейді. Сенімсіздік бар. Неге? Өйткені шын мәніндегі біздің ұлдарымыз қауқарсыз болып жатыр. Егер шын мәніндегі бүкіл ставканы, яғни бүкіл өзің жаңағы бүкіл күш қуатыңды ұлға салсаң, ұлды дұрыс тәрбие берсең, рухани тәрбие берсең, сен және қазақ қызының да тағдырына алаңдамаушы еді. Неге? Өйткені шын мәніндегі сенімді қолға тапсырып, қыз бала өзінің Құдай берген өзінің табиғи қызметімен, аналық қызметімен алаңсыз айналысса, әрбір қазақтың шаңырағына шуақ кірмей ме сонда? Сондықтан біз қазіргі кезде бізге қарағанда жапондар мұсылман. Неге? Өйткені олар бүкіл күш қуатын ұлға төгеді екен де, қыз баланы отбасына бейімдейді екен. Сондан жапондар қазір кішкентай аралда 83 миллион болып отыр. Және әлемдегі ең ұзақ жасайтын жапондар. Сондан біз қазіргі кезде енді екінші сұраққа келетін болсақ, мына бауырымыз Қуаныш бауырымыз ғой, ме? Өте дұрыс айтып отыр. Мен өзім ойлаймын, мына шын мәніндегі біз балаларымызды балабақшаға барып тастап тиын тебен табамыз. Мысалы, шын мәнінде оның енді альтернативті нелер бар, варианттар. Мысалы, сол кеткен тиын тебен ертең баланың қисық тәрбиесінен, оның зардабынан көретін шығынның орнына әйел адам өзі баласын жұлмаламай үйде отырып тәрбиелесе, нұр үстіне нұр болар еді ғой, 1-2-3-ке дейін ең құрмаса. Енді тіпті әйелі жұмыс істеймін, сондай мамандығы сондай қат болып, сондай үйде отыра алмайтындай әйелдер бар, мысалы, шығармашылық әйелдер болады. Онда мен өзім ойлаймын, жаңа бауырымыз дұрыс айтып отыр, біз енді ұлттық сипаттағы балабақшалар ашуымыз керек. Ұлттық сипаттағы. Біздің балабақшаларымыз кәдімгі жалпы бұрынғы Сарынмен Кертіқан балабақшалар ғой, мысалы. Шын мәніндегі мынау Габриэль Марси айтады ғой, тәрбиеші мен ананың айырмашылығы не дейді? Балабақшаның тәрбиешісі дейді, ол балаға функционалды қызмет ретінде ғана қарайды дейді. Ана бала деп қарайды, ана өзімнің балам деп қарайды дейді. Екеуінің арасы жер мен көк. Әрине, ешқашан ешкімнің баласын ешкім тәрбиелемейді. Негізінен бала
баланың негізі тәрбиешісі анасы ғой. Әрине идеалды жағдай әлбетте, ол үшін әлбетте еркекті күшейту керек. Еркек бала отбасын қамтамасыз етіп тұрса, қазақ айтады ғой, біреу сөзіңді сөйлесе тілің қышып бара ма дейді мысалы. Ол әйел таң бозынан тұрып жаңа қара сирақ болып еркектермен таласып мал тауып қажет қанша жұмыс істеймін істесін өзінің жаңа несіне қарай. Мысалы Францияда жарты күн жұмыс істейді мысалы. Жеңіл жұмыстар жасайды да әйелдерге мүмкіндіктер берген. Біздің де мысалы әйел мен еркек ешқашан тең болмайды. Әйелдерге жеңілдіктер беруіміз керек біз. Егер біз қоғамымыз өссін, қазақ халқы дамысын десек, сол ұлттық құндылықтар негізінде балабақшалар, ұлттық құндылықтар негізінде әйелге деген көзқарас, ұлттық құндылықтар негізінде еркекке деген көзқарасты қалыптастырып, оның арнайы бағдарламаларын қабылдап, Сенат соны бекіту керек. Мәжілісте бекіту керек осы заңнамамен. Омар аға, біздің уақытымыз асып кеткен екен. Тіпті ойыңызды тиін десеңіз бүгінгі тақырыпқа байланысты. Қазіргі кезде мен айтар едім, әрбір ата-ана кешке қарай 1 сағат уақыт бөліп, Абайды қолына алып, бала шағасымен отырып, бір қара сөзін оқып, бір өлеңін бала шағасымен отырып жаттаса, оны әдетке айналдырса, мен өзім ойлаймын, қазақ тез өседі, тез гүлдейді. Сондай отбасынан, сол рухани уыздан нәр алып, Абаймен ауызданған, жаңағы уызынан жарған бала ол жаман болмайды. Ешқашанда оңбаған болмайды ол. Ол кезінен жаңағы жақсы жар, жақсы әке болады. Сондан мына отбасылық оқу дейді ғой, отбасылық оқуды қалпына келтіру керек, әдеттену керек негізінен. Айтады ғой Шәкәрім атамыз, дағды қылсаң даптайын істің бары, адамзат тұра алмайды әдет керемей дейді. Әдеттену керек. Мысалы бұрын болды ғой жақсы дәстүрлі. Мысалы жазушылар қайдан шықты? Әжелеріміз кешке қарай жиналып алып майшамның шығарып, "Ай балам, батырлар жырын оқып берші" дейді да. Ол өздері де оқи алады, бірақ ана жас ұрпақты тәрбиелеу үшін біздің бүкіл жазушыларымыз солай өсіп шыққан екен ғой. Сонда сол отбасылық оқуды жолға қою керек, соны ұран тастап, кәдімгідей насихаттау керек та. Әрбір қазақ отбасында кешке қарай мынау бір қасиетті сағат, сотканың бәрін сөндіріп, жаңағы телевидениені сөндіріп, өлмейсің, ешқайда да жанып кетпейсің, бәрін сөндіріп, 1 сағат отбасымен отырып, Абайдың бір қара сөзін оқып, бір өлеңін жаттап, балаларыңызбен бірге. Сен өзің де жаттауың керек та, балалармен бірге. Сонда тез түзелеміз. Сонда Абайда өзі біздің елбасымыз айтып отыр ғой, Абай біздің шамшырағымыз, Абай біздің бағдарымыз деп отыр да. Неге бұл құр сөз болып қалу керек? Енді іске, қарекетке кірісуіміз керек. Сонда Құдайға шүкір, сұрақтар да азая бастайды да, онда іс басталады. Омар аға, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге мыңда бір рахметімізді айтамыз. Ардақты ағайын, бүгінгі студиямыздың қонағы филология ғылымдарының кандидаты, абайтанушы ғалым Омар Жәлел мырза болатын. Бағдарламамыздың дыбысын қадағалап әнмен әрлеген әріптесім Балымат Қанқызы, ал микрофон алдында Ақбота Қанайқызы болатын. Шалқар ұлттық арнасы әр шаңырақта қосулы болсын. Бізбен әрдайым бірге болыңыздар.